Қайырлы кеш, құрметті көрермендеріміз. Бүгін 07 Life жобасы бойынша кезекті подкастымызда келіп жетті. Бүгін біздер бала тәрбиесі жөніндегі, бала психологиясы жөніндегі бір өзекті мәселелерді қозғайын деп отырмыз. Және соған арнайлап келген қонақтарды қазір сіздерге таныстырмақшымын. Біздің алдымызда Мүсірова Зердегүл Алпысбайқызы, Жайық таңы қоғамдық бірлестігінің жоба жетекшісі және психолог. Және Қайырлиева Айымбибі, жеке кәсіби логопед-дефектолог. Құрметті ханымдар десек те шығар, қош келдіңіздер біздің подкастымызға. Енді бір-екі ауыз сөз сіздерге де берейін. Көрермендерге өзіңіз туралы толығырақ айтып, немен айналысасыз, қандай жұмыс жасайсыз деген сияқты. Кім бастайды сөз кезегін? Мен бастай берейін. Кеш жарық, ең бірінші көп рахмет шақырғандарыңызға. Жалпы мен Жайық таңы қоғамдық бірлестігінің жоба жетекшісі боламын, психолог маман. Біз жалпы қоғамдық бірлестік, бізде отбасы мәселелерімен айналысамыз. Әртүрлі жобалар бар, сондай бағыттағы. Қазіргі таңда сол жобаның біреуінің жетекшісі боламын. Яғни қоғамда қандай мәселе бар, сол проблеманы алдын алу мақсатында әртүрлі шаралар, ауқымды шаралар болады, көмек көрсету деген сияқты. Және де жеке отбасылық психологпын, клиенттер қабылдаймын. Оның ішінде енді әртүрлі отбасылық мәселелермен келетін клиенттер болады, бала мәселесімен, жасөспірімдер деген сияқты. Сондай қызмет атқарып жатырмыз. Көп рахмет. Айымбибі ханым. Кеш жарық, шақырғандарыңызға рахмет. Мен осы өзіміздің өңіріміздегі жеке кәсіби логопед-дефектолог маманмын. Жалпы педагогика саласында 8 жылдық өтілім бар. Балалармен және де жасөспірімдермен, сонымен қатар инсульт соққан егде жастағы адамдармен қабылдау жүргіземін. Яғни қазір қоғамымызда баланың сөйлеуі өте жай дамып жатырған өздеріңіз де білесіздер. Сол себептен қазіргі таңда дефектолог логопед маманына жүгінуші ата-аналарымыз өте көп. Солардың жаңағыдай жеке шағымдарымен айналысамын. Керемет. Көп рахмет. Жалпы мынандай бір сұрақ қойын. Психология деген енді бізде қазір күннен күнге бір өзекті тақырыпқа айналып келе жатыр ғой. Соның ішіндегі ең өзектісі және ең нәзігі де бір бала психологиясы деген ғой. Ол бала психологиясын біздер көп біле бермейміз десек те болады. Мысалға тек өзіміздің ата-ана бола тұра, өзіміздің жаңағы көрген білгенімізбен және өзіміздің бір түйсігімізбен балаларды тәрбиелейміз ғой. Қазіргі кезде ата-аналар қаншалықты бала психологиясын терең біледі, білу керек пе, сол сұрақ бойынша жауап берсеңіздер. Жалпы қазіргі уақытта менің ойымша көп ата-аналар ол психологиямен жалпы хабар бар деп ойлаймын. Өйткені қазір әлеуметтік желіде де жалпы ақпараттық бағдарламаларда осы психологияға байланысты өте көп. Және де білікті психологтарда қарасаңыздар дамып келе жатыр ғой көбісі. Ата-ана тарапынан десек, енді көбісі меніңше бала тәрбиесіне кәдімгідей көңіл бөледі. Өйткені маған келетін клиенттердің арасынан бар баласын жетектеп алып келетін. Бұрын енді ондай көп болмайтын. Көбінесе енді бізде ата-ене проблемасы деген сияқты, ажырасу деген сияқты да сондай мәселемен келетін еді. Ал қазіргі уақытта белгілі проблема болмаса да балам осылай мысалы тұйықтау сияқты, я болмаса мектепте жаңа сыныптастарымен кішкене араласу жай, мен уайымдаймын деген сияқты сондай бір шағымдармен келіп жатады. Яғни қазір бұрынғыдан қараған кезде ата-аналардың балаларына көңіл бөлуі жақсы. Оның психологиясына, оның жалпы іс-әрекетіне барлығына кәдімгідей назар аударады. Жалпы ата-аналар сізге қай уақытта келеді? Яғни белгілі бір проблема пайда болған кезде келе ме, немесе бір алдын алу мақсатында да келіп жататын ата-аналар болады? Көбінесе енді профилактика да бар ішінде, бірақ жаңағыдай проблемамен де келетіндер бар. Өйткені көбісі негізі психолог дегенде көбісі ойлайды ғой, белгілі бір проблемасымен жаңа оңалту мақсатында деген сияқты. Бірақ ішінде профилактикамен де келетіндер бар. Мысалы, менің 4 балам бар.
төртеуі мінездері әртүрлі, бірақ ортаншысы осы кішкене басқаларына кішкентай күніндегі дамуынан салыстырған кезде әлде қайда жай деген сияқты. Мысалы тілі сол 4 жастан бастап шығып жатыр, ол деген бір ЗПР қойған жоқ, бірақ сондай емес пе екен, я болмаса мен кішкентай күнінде осы баланы андай қатты не істемей қалған сияқты, қысым көрсеткен сияқтымын, я болмаса жеке дамуына көңіл бөлмеген сияқтымын деген сияқты мәселелермен келіп жатады. Айбиба ханым, сізге мынадай сұрақ. Өзімнің жаңа жеке тәжірибеме алып отырмын. Мысалға кейбір таныстарым болады, балам дейтін белгілі бір жасына қарай келгенде сөйлемей жатыр, немесе тіл шықпай жатыр деп уайымдайтын мәселелер болады. Ол дейтін расында уайымдауға тұрарлық мәселе ме, немесе әр баланың бір өзінің тіл шығу уақыты әртүрлі уақытта келеді ме? Қалай ажырата білсек болады? Өте жөнді. Жалпы қазіргі таңда баланың кеш сөйлеуіне ата-ана шынымен де оны бір толғаныспен қатты уайымдайды. Неге бала негізінен дүниеге келгенде-ақ бала дүниеге сөйлеп келеді. Неге дейсіздер ғой? Баланың ең алғаш дүниеге келгендегі ол іңгәлауы. Оның өзі баланың ең алғашқы этапына дейді ғой, бірінші сөйлеу жүйесіне жатады. Бірінші этапы. Одан кейін бала өзінің 2-3 айлығында гуілдеу керек. 3-4 айлығында гуілдеу керек. Одан кейін 6-7 айлығында уже бала деген мама, пап деген жаңағы еріндік дыбыстар шығу керек балада. Одан кейінгі жаңағы жүйе бойынша түсіндіріп өтіп жатырмын сізге. Одан кейін 10, 11, 12 айға қарай уже балада отбасы мүшелеріндегі ата, папа, мама деген сөздер шыға бастау керек. Сонымен қатар етістікте қоса білу керек бала. Бер, әкел, сал деген сөздік қоры жайлап баланың көбейіп, бала 1-2 жасқа келгенде баланың сөздік қоры 50 шақты сөзге толу керек. Бірақ бұны біз күнделікті санап жатпаймыз ғой, ешкім оны дәптерге жазып жүрмейді. Мысалы, менің балам бір күнде неше сөз айтып жатыр деп. Ата-ананың алаңдауы дұрыс. Ең алғаш баланы диагностикаға, жаңағы невропатологқа дейді ғой, невропатолог маманға әр ай сайын қаратып тұру керек баланы. Балам мысалы қазіргі таңда маған келеді 1 жас немесе 1 жас 10 айлығында сізге диагностикаға апарайын деп едім, балам кеш сөйлеп жатыр ма деп қобалжып келіп жатады ата-аналар. Қобалжуы дұрыс, әкелу керек баланың жаңағы өзінің сөйлеу деңгейін ата-ана білген жөн. Яғни қобалжу деген жаңағы сіз айтып өткендей профилактикалық моменттер алдын ала алу керек. Жалпы қазіргі кезде, мысалға мен подкасттан тыс уақытта біз айтып отырдық, ата-аналардың қазіргі кездегі балалардың тәрбиелеуімен және біздің бала болған кездегі тәрбиелеу екі бөлек секілді да, жаңағыдай екі эпохадан шықтық деп айтсақ та болады ғой, тәуелсіздік Қазақстаннан бері қарай және КСРО кезіндегі менталитетпен да. Сол кездегі айтып отырмын ғой өткенде деген, біздер өзіміз бала бола тұра мысалға жан-жақта керемет болып ойнап жүрдік, шауып жүрдік, андай қатты уайым болмаған сияқты ата-аналарымызда. Мүмкін уайымдағанда шығар, бірақ көрінбейді. Аман-есен сол үйімізге қайтып келіп жүрдік. Бірақ қазір деген балдарымыздың әр қадамын басқан қадамын аңдап отырамыз, және де гиперопека деген мәселе де бар. Ол дейтін қайдан шыққан мәселе гиперопека деген, бізден жаңа келіп отырған информационный шум дейді ғой, солардан көріп алып қорыққан мәселе ма, немесе іштегі бір түйсік па, ата-ананың сезуі ма, бір қауіпті? Жалпы бұл әртүрлі. Көбінесе негізі бұл мәселенің түбінде ата-анаға байланысты. Яғни бір проблема болса, біз негізі бала жаңа дамымай жатыр, я болмаса бір нәрседен қорқады, әртүрлі болса, баланың өзіне емес, ол жерде ең бірінші ата-анасына мән береміз. Яғни ата-анасын зерттейміз, диагностика ата-анасынан жасаймыз. Осы тақырыпты қозғамас бұрын мына проблеманы айтқым келеді, мына нәрсені. Ең бірінші, мысалы, әйел адамды алсақ, ол бала дүниеге алып келмес бұрын анасынан беріледі. Мысалы, ол ең бірінші психологияда айтады, бала анасының, я болмаса әкесінің балалықтағы травмасы. Одан кейін оның ата-анасының кәсібі, одан кейін мінез құлқы. Мысалы, бала бір қалыпта дамып келе жатады, жаңағыдай біз өзіміз жаңа айттыңыз, өзіміз не істей береміз, тревожность деп айтамыз, ана жаққа барма, ойбай түсіп кетесің деген сияқты. Ең бірінші айттым, жаңа балалық травма деп анасынан беріледі. Мысалы,
мысал ретінде айтсам, мысалы біз өзіміз кішкентай күнімізде, мысалға айтсам, велосипедпен келеміз де құлап қаламыз. Біз содан бір қатты қорқып қаламыз да. Біздің баламыз былай уақытта сол велосипед теуіп жүрген кезде тоқта құлайсың, яғни біз бейсаналы түрде өзіміздің балалық шағымыздағы сол травмаларды көрсетіп қоямыз. Жаңа сіз айттыңыз ғой, балаға былай жасама деп. Ол сол ата-ананың баланың емес, ата-ананың өзінің балалық шақтан да травмадан болады. Екінші, ол кәсібі деп айттық. Мысалы, дәрігерлерді алсақ болады, я болмаса әскери қызметкерлерді алсақ болады. Біз көбінесе айтамыз ата-анасына, сіз үйіңіздегі, жұмыстағы мамандығыңызды, яғни жұмыс уақыты біткеннен кейін үйге барлық нені шешіп, жаңағыдай сол образдан кетіп, кәдімгі жай ғана ата-ана ретінде келіңіз балаңызға. Кей кезде болады, жаңа дәрігерлерді алсақ, әр нәрсеге байланады баласының. Қолыңды жудың ба, микроб қой, ертең инфекция болады, осындай ауырасың, былай жасадың ба, қатты не істеме, ертең қолың шығып кетеді деген сияқты. Сондай менде клиент болған. Осындай ата-анада жаңағы кәсібіне байланысты әрекеттер ол балаға да әсер етеді. Үшінші, ол мінез-құлық. Мысалы, сангвиник ата-аналар бар. Арасында мамасы, баласы ол жай болуы мүмкін. Бірақ айтады да, шапшаң жасасаңшы, я болмаса, не осы сылбырайсың сен деген, басқа балдар ондай емес. Яғни анасының өзінің мінез-құлқы баласымен келмей қалады да, ол сондай бір нені талап етеді баладан. Сондықтан да бұл жерде тек балаға емес, екі жақтан да қарау керек. Яғни жаңағы, рас айтасыз, қоғамнан әртүрлі ақпараттар бар, жаңағы әртүрлі педофилдардың әрекеттері деген сияқты, яғни ата-ананы алаңдататындай нәрселер, ақпараттар бар қазір. Соның әсерінен де болуы мүмкін, бірақ та бұл жерде ата-ана мен баланың екеуіне де мән беру керекпіз. Көбінесе сол ата-анадан болып жатады. Сондықтан ата-ананың баласына деген қарым-қатынасына ең бірінші сол жерде саралап алу керек. Диагностикаға келген кезде ең бірінші осыдан қараймыз, өйткені кейбір болады, бала күшті болып отырады, бұндай көрмейсің әкеліп отырған кезде. Ата-анасы кәдімгі дікілдеп тұрады. Жоқ, ол жасамайды. Ата-анасы анасының ойынша это не норма. Баласында өзінің мінез-құлқына, ол флегматик болуы мүмкін, жай болуы мүмкін. Мысалы, интроверт, экстраверт деп білесіздер ғой, тип. Мысалы, бір бала сыныбында тек 3 подружкасы болуы мүмкін, 3 досы болуы мүмкін. Біреулер туған күніне барлығын шақырған жақсы көреді да. Ол жерде сіз мына бала, демек мына сыныбымен араласпайды деген сөз емес қой. Ол деген баланы жеке сол мінез-құлқы бар, жеке жаңағы дамуы бар, соған мән беру керекпіз. Сондықтан ол жан-жақты, екі жақты тарапта қарау керек. Керемет ой. Өйткені деген расында сіз айтқаныңыздай, біздер дейтін өзіміздің бір травмамызды балаларымызға переносить етеміз ғой, орысша айтқанда, бейсаналы түрде. Және де мынандай ой естідім, бала бар үйде әрдайым әңгіме дүкен болу керек, ата-ана дейтін бір-бірімен сөйлесу керек, әрдайым сөз көп болу керек, сол кезде баланың тілі жылдамырақ ашылады дейді. Біздер деген қазір айтып отқаным менің бір маман ретінде емес, жалпы білгенімді айтып отырмын ғой. Өзімде ата-ана болғасын бір азын шоғын тәжірибеміз бар да. Соның арқасында жаңағы келе сала телефонмен отыра алмай, немесе жұмысқа кірісіп кетпей, басында баламен сөйлесіп, қай жаста болса да әрдайым онымен контакт жасап отыру керек екен. Сол кезде баланың тілі де жылдамырақ ашылады дейді. Ол қаншалықты рас? Шынымен де қазіргі таңда қоғамымызда енді жұмыстың көптілігінен бе, жаңағы жас аналар үйде отырып ақша тапқысы келеді, жаңағы әкеміз болса күнделікті жұмыста жүреді азаннан кешке дейін. Сол себептен де баланың тілі кеш шығып жатыр деп өзімнің пікірімді білдіргім келеді. Неге? Себебі ата-ананың балаға көңіл бөлуі өте аз қазіргі таңда. Жаңағы аналар қолдарында телефон, немесе балаларға телефон, гаджет, гаджетке жатқызамыз ғой, телевизор, таңнан кешке дейін YouTube қосылып тұрады. Балалардың ойыншықтары бір жақта, екі көздері YouTube'та. Солай балалар бірінен соң бірі өсіп жатқан отбасыны көреміз. Ол өтірік емес. Соның әсерінен қазіргі таңда гаджеттердің әсерінен баланың тілі өте кеш шығуда. Неге? Бала себебі жаңағы телевизорға қарағанда, YouTube'қа қарап отырады, телефон қарап отырады.
шыны керек телевизордан көбіне телефон беріп қояды ғой. Сол арқылы бала зрительно дамиды, көзбен дамиды. Яғни бала бәрін түсінеді, түсіндіре алады ата-анаға, но бірақ тілі жоқ. Сақауланады, немесе жаңағыдай мына жестпен көрсетеді. Даже мына жестпен көрсететін баланың саны азайып баратыр. Ол диагнозды біз қазір енді аутизм деп спектрларымен бар диагноздарды балаға қазір жиі кездеседі, ол өте көбейіп баратыр. Қазір білесіздер, оны цифровой аутизм деген, цифровой аутизм ол неден туындап жатыр? Мына біздің телефондарымыздан бала күні-түні жатса да телефонмен, екі қолы былай, екі көз телефонда, соның әсерінен өте бұл диагноз белең алып бара жатыр. Шынымен де, мысалы, бір жұмыстан келеміз кешкілік, ата-ана бір 30 минутын дейікші, әрі қарай 1 сағатқа бармай-ақ қойық, 30 минутын баламен жаңағыдай әртүрлі дамытушы ойыншықтармен ойнатсын, бірге ойнасын. Дамытушы ойыншықтан бөлек, мысалы, анасы мен қызы шай құйып ойнасын, әкесі мен баласы үйшік құрастырып ойнасын. Соның өзі баланың ұсақ қол моторикаларын дамытады, және де балаға бірге контактіге сөйлесіп отырып, баланың қарапайым сөздік құрамын көбейтіп, оның сөйлем құрауына көмектеседі. Ештеңе сатып алмай-ақ қойық, мына үйдегі бар заттармен өзінің қолдан жасап бұйымдарымызды сонымен-ақ баланы дамытып, оның сөйлетіп әңгімелестіруге болады баланы. Сол кезде бала 2-3 сөзді сөйлем құрап айта алады. Тек қана біз мына қазіргі таңда жас ата-аналар уақыт оған бөлмейді. Шыны керек. Қосып кетсем, жалпы толықтай келсем, және жалпы айтқан кезде, былай қараған кезде, яғни сөйлеу практикасы жоқ қой ата-ана мен балада. Біз көбінесе айтамыз, гаджеттерде отырады деп, жалпылама қарасақ, сыртынан қарасақ, ол жерде ата-ананың назары жоқ та баламен, яғни сөйлеу практикасы жоқ. Балам бүгін не істедің, я болмаса рөлдік, жаңа айтты, рөлдік ойындар, мысалы бір қолап арнайы бар ғой, киіп алып, ертегі құрастырып деген сияқты. Бала келеміз, мысалы бізде енді жұмыстан келеміз, папамыз жұмыстан келеді, соның ішінде ер адамдар шаршап келеді, мен шаршадым, ұйықтаймын, өзін ала қойшы деп, бізді мына жақта шаруамен жасап атамыз. Сол кезде енді мысалы маңызды жұмыстар болып жатса, онда қоса қоятындай да. Былай сыртынан қараған кезде, яғни бұл жерде сөйлеу практикасы жоқ. Былай негізі именно осы гаджеттердің кесірінен деген ғылыми зерттеулер жоқ, дәлелді қазіргі таңда. Жалпы алмай айтады да, бірақ түпкі тамыры сол сөйлеу практикасы жоқ қой, содан. Ол үндемей отыра береді, қарай береді. Оның ар жағында қайталаш осындай деп айтқанмен, ол қайталамайды ғой, ол кішкентай бала саналы түрде түсіне алмайды. Мен де жалғастыра кетейін. Мен мүлдем жоқ деп айта алмаймын. Баласымен айналысатын ата-ана жоқ деп. Айналысатын ата-аналары бар, но бірақ өте сирек дегенім, өте сирек. Қазіргі таңда мысалы ертек айтатын аналар, әкелер өте аз. Мысалы, бұрын бізде жатар кезімізде ертек айтып беруін өтінетін, біз ертек айтатын, ертегіні көбірек айтып, сол сияқты ертек айтқанда бала қиялданады, көз алдына елестетеді. Сол себепті оның баланың қиялы да дамиды. Миымен ойлау жүйке жүйесімен оның сөздік қоры да өзінің не айтқысы келетінін сөзбен шығара біледі соны. Балаға қазіргі таңда ертек айтатын ата-ана аз деп айтқым келеді. Ертегінде өте зор көмегі бар негізі сөйлеу. Мен маман емес болмағасын білмеймін ғой, бірақ сіз маман ретінде айтып отырсаңыз сөзіңізге сенгім келіп отыр. Өйткені өзімнің мысалы таныстарымның, достарымның арасында жақын жолмен ондай практиканы кездестірген жоқпын. Ертегі айтып жаңағыдай не істейтіндей деген сияқты. Жалпы мынандай мәселе көтергім келіп отыр. Көп балалы ата-аналар жөнінде де. Көп балалы ата-аналар басында бір бала дүниеге келді, оған көбірек назар аударады. 2 бала дүниеге келді, 3, 4, 5 бала дүниеге келгеннен кейін әдетте кенже балаларды уже өсіп қалған балалар тәрбиелейтін сияқты көрінеді. Соған қалай қарайсыздар? Ол нәрсе дұрыс па? Ата-анадан кішкене алшақтап кетпей ма бала? Сосын дейтін өсе келе оған дейтін бір жаңағыдай сіз айтып кеткендей бір травма болмай ма? Ата-анасымен бір қарым-қатынастың жоқтығы, кішкене алшақтау кетіп қалған секілді, үлкен апасын немесе ағасын жақын тартып тұруы деген секілді. Әр бала ол жеке тұлға. Яғни жеке дара болғасын, әр қайсысына жеке көңіл бөлу керек. Қазір көбіміз солай, бізде солай өстік қой, кенжесін 5-ші баламын деген сияқты.
бір бастапқы балаға көңіл бөледі, тамақ беруінде ізденеді, ең бірінші балалы болған кезде ата-ана. Одан кейін екіншісі соған қарап өседі, ол әр жағында кете береді, үшіншісіне уже дайындалмайды деген сияқты ғой. Негізі, егер баланың психологиясын айтатын болсақ, ол әсер етеді. Тіпті ата-ана баланың арасы да кемінде 2 жас болсын деп айтып жатады. Ол медицинада да, психологтар да кеңес береді. Неге? Өйткені жаңағы бала әлі 3 жастан енді болып жатқан кезде екінші бала дүниеге келіп, барлық ана да сол назарда екінші баласында болады ғой, енді оны емізеді, оның жаңағы іші ауруы мүмкін, яғни бірінші балаға уже анасы ретінде қарай алмай қалады. Ол кезде бала нағыз сол уақыт ол анасының мейірімін күтетін. Әкесін емес, атасының, әжесінің емес, ол анасының мейірімі, ол бөлек. Сондықтан да ол жеке әр қайсысына көңіл бөлу керек. Кәдімгі бірінші бала сияқты. Өйткені ол өзінің баланың психологиясы ол жас шамасына қарай өзгереді. Әртүрлі жас шамасына қарай әртүрлі нелері, дара жаңағы қабілеттері пайда болады. Осы моментті біз жіберіп алмау керекпіз. Өйткені сол кезде сен жіберіп алдың ба, ең бірінші фундаменті қаланатын кезде сен жіберіп алдың ба, ол әр жағында уже солай кетеді, әр жағында тәрбиелеу қиын болады, әр жағында өсіп кеткеннен кейін сен сол моментте көмектеспегесін, ол әр жағында күрделі болады. Сондықтан әр баланы айтады ғой, әр бала ол аманат ретінде көргесін, әр қайсысына жеке көңіл бөлу керек, әр қайсысына, және соған үлгеруге болады деп ойлаймын. Ол негізі кейбір ата-аналар болады ғой, ол өсиет солай әдейі сөйтіп бәрін көзінше солай айтады, баланың көзінше де солай айтатындар болады. Кейбіреулер болады, үлгере алмаса да, бірақ соған тырысады, баласын жаңағыдай алдап деген сияқты. Бірақ кейбір кәдімгі көп ата-аналар солай жасайды. Міне мысалы Әлібек өсті ғой, бәрінің артында деген сияқты айтады да, ол балаға тоже травма болады. Мен қоса кетейін, мысалы маған келген ата-аналар, менің практикамдағы 4 бала шағасы бар. Бір ата-ана келген, бір емес енді бірнеше. Мына үшеуі деген бірден тілдері шықты, ерте шықты, менде үшеуінде ешқандай проблема болған жоқ. Мына балам деген сөйлемейді, жасы 3-ке келді, неге сөйлемейді, кімге тартқан деп жаңағы сұрақтың жауабын біле алмай іздеп жатады. Сол кезде уже белгілі ата-ана балаға біріншіден көңіл бөлмеген, екіншіден баламен сөйлесіп әңгімелеспеген, яғни дамытпаған, байланысқа түспеген, үшіншіден енді сол сұрақтың жауабын таба алмай маманға келіп, маманнан жаңағыдай қалай істесем болады деп көмек сұрап отырды. Негізі баланың ең жақсы даму сәті ол 2-3 жас аралығы. 2-3 жас аралығында баланың миы өте қарқынды дамиды, ортағы жүйке жүйесі өте қарқынды дамып, даже ұсақ қол моторикасымен ойнайтын ойыншықтардың өзі балаға көмектесіп, миының сөйлеуіне синтез жасап, миы сөйлеуге жаңағыдай әрекет етеді. Сол 2-3 жастан қалдырмай баланы жаңағыдай, бала сөйлемесе, ең бірінші невропатолог маманға барып, одан кейін невропатолог жаңағыдай жібереді мамандар, логопед, дефектолог, АФК маман, бассейнға барыңыз деп мамандарға жүктейді. Сол кезде сол мамандарға міндетті түрде барып, кемінде ол маманмен 6 ай көлемінде айналысса, баланың тілі жаңағыдай қалыпқа келіп, өзінің жасына сай дамай бастайды, одан кейін қатарына қосылып, әңгімелесуге дейінгі деңгейге жете алады. Мен жалпы мына гиперопека деген тақырыпқа қайтадан оралғым келіп тұр, өйткені деген қазір сіздің сөздеріңізді тыңдап отырмын да, және басымдағы ойлар былай да, мысалға жақсы баланың кішкентай балалық кезіне өттік те, бір жасөспірім шаққа келдік делік те. Сол жасөспірім шаққа келген уақытта мысалға мен өзім 2 ер бала тәрбиелеп отырмын, және бізде енді ер адам кішкене басқаша тәрбиелейді ғой, анаға қарағанда. Өз-өзіңе тұра біл деген секілді, өз-өзіңе жауап бере біл, өз-өзіңнің істеріңе жауап бере біл деген сияқты. Сол кезде андай қатты мысалға айтады ғой, бізде ер адамдар мысалға гаечный ключті алып, енді қатты басып жіберген сындырып жіберуі мүмкінсің деген секілді. Сондықтан өзінің бір определенный давлениесі болу керек, чтобы бәрі дөңгелек, мысалға машинада дөңгелек жақсы тұратындай. Сол сияқты мен өзім мысалға жеке бала тәрбиелегенде байқаймын, айтамын мысалға
өз өзіңе тұра білу, жауап бере біл, мысалға бір ренжіткен нәрселерге болса. Бірақ бір жағынан қорқамын, андай бұзық етіп алмайын ба баланы деп, бір жағынан. Немесе андай төбелескіш бала болып кете ма, біреуді ренжітетін етіп жіберуге қорқамын да, бірақ әрдайым өз өзімді түзеп отырамын жаңағыдай. Бүйтіп істеме, немесе өзіңе бірінші істегенде ғана барып жауап бер, бірақ өзіңе ренжітпе, қыздарды ренжітпе, балаларға тиіспе, тек өз өзіңе тұра біл деген сияқты нәрселер. Сосын ойлаймыз, бұндай диалог бар да, жаңағы баламен ең қатынасқа түсетін ең қиын екінші кезең ол дейтін жасөспірім кезең секілді. Яғни келген кезде ата-ана үлкейеді, өседі, баланың түсінігі деген сол заманауи қалыптасады, ал ата-ананың түсінігі барлығында емес, кейбіреулерінде бір кішкене бұрында қалып қойған сияқты. Сосын арасында мына бір пропасть дейді ғой, сол пайда болады да. Содан кейін ата мен бала бір-бірін түсінбейді, қарым-қатынасқа түсе алмайды ешқалай. Содан кейін бала деген уже өсе келеді, ол жылдарға созылса өсе келеді, сол кезде бала мен ата-ананың несі қайтадан алшақ болып кететін секілді. Жалпы осы мына 15-16 жаста келеді ғой балалар, ата-ана қалай дұрыс қарым-қатынас жасау керек соларменен. Яғни оның өздеріңіз білетін шығарсыздар, ондай жаста өзінің мен деген несі қатты болып тұрады, ол мен жеке өмірім, менің жеке достарым, идеалдарым деген секілді. Соны қатты не істеп жібермес үшін, әлемін шайқап жібермес үшін деп айтсақ. Жалпы бана айтып кеттім, баланың жас ерекшелігіне қарай оның психологиясы да өзгереді. Ең бірінші ол 0-1 жас нәрестелік шақ дейді, одан кейін сәбилік шақ дейді. Сәбилік шағы жаңағы 3 жас, 2-3 жас ең қызығушылығы пайда болатын кез. Мынау не деп сұрақтар қойғысы келеді. Мынау не, оның ішінде не бар? Сондай кезде ата-ана жаңағы сабырлы болып, сұрағына жауап беріп, сол кезден басталады фундамент. Одан кейінгі кезден жалғасады, жаңағы сіздің айтқаныңызға келейін, ұзартпай. Одан кейін 11 мен 14 жас аралығында мектептегі кезең деп айтамыз. Ол кезде көбінесе балада жаңағы жыныстық жетілу дамиды. Сол кезде кішкене қысым болады балада. Яғни бұл жерде ер бала, қыз бала деп бөлінеді. Жаңа қоғаммен кішкене қарым-қатынасы дами бастайды. Осы кезде ата-ана онымен кәдімгі құрбысы сияқты сөйлесу керек. Жеке кәдімгі досы ретінде қысым көрсетпей, өйткені ол табиғатынан мына жақта не болып жатыр да, процесс болып жатыр. Ер балада да, қыз балада да деген сияқты. Сол кезде мына жағына бір қарапайым нәрсеге ол ашуланып қалуы мүмкін. Я болмаса бір нағыз осы мектептегі кезең деген ол бала мен ата-ананың конфликті жоғары болатын шағы. Яғни балада жаңа процесс болып жатқасын, қарапайым нәрсе ата-ана сұраған кезде ол кері жауап беруі мүмкін, мысалы теріс жауап беруі мүмкін, сондай бір уақыты. Одан кейін 14-17 жас аралығы нағыз сол шақта. Бұл жерде бала уже сол жыныстық дамуы жетіліп, бала кәдімгі қоғамға бейімделіп, ол жерде уже андай не қалыптасады. Ол өзінің кумирін іздейтін кезең болады да, мысалы ол жеке өзім ересек адаммын деп айтады. Жаңағы ата-ана айтқан кезде сіз сындырып аламын деп қорқамын дедіңіз ғой. Осы кезде ол нағыз андай мен ересекпін, мен өзім білем деген сияқты шағы. Ол жерде мысалы ол бала сол жастағы 17 жастағы андайда абстрактылы ойларға, философиялық ойларға қатысады. Мысалы әлемдегі ЛГБТ деген сияқты сондай тақырыптарды как будто бір экологиялық проблемаларды өз шешетіндей сондай бір кезең балада. Иә, өзім ересекпін, яғни мен бәрін өзім шеше аламын деп. Сол кезде ата-ана нағыз ол жерде қолдау көрсететін уақыты. Бұл жерде жаңағы былай жасама деп айтпайсыз ол кезде. Ол кезде сіз уже кәдімгідей оның қолдаушысы боласыз. Өйткені ол бала уже мен өзім білем, сіз қатты айтсаңыз да ол бала уже естімеуі мүмкін. Өйткені сіздің айтатын, сіздің дос болатын шағыңыз ол уже мына төменгі сатыда болып кетті. Айтады 5 жасына дейін қандай сыйла, 7 жасында құлдай жұмса деп. Сол кезде уақытын жоспарлап, жаңағы баланы сол кезде дамытатын уақыт өтіп кетті да. Ал бұл шақ наоборот жаңағыдай өзім ересекпін дейтін кезең. Сол кезде егерде мысалы нағыз сол кезде 17 жас деген андай 10
10 сынып 11 сынып қой, мысалы мен кім боламын деп сұрауы мүмкін сізге. Сондай кезде сіз ата-ана баласын жақын, ата-анадан басқа ешкім оны жақын танымайды. Сіз сол кезде қолдау көрсету керексіз. Мысалы ол мама мен медицинаға барғым келеді десе, сіз білесіз ғой оған икемді ма, я болмаса ол керісінше ол жаққа емес басқа жаққа жақсырақ шығар. Сол кезде бір 3-4 мамандықты айтып сіз оны бағыттайсыз. Яғни осы уақытта сіз қолдау көрсету керексіз да. Жаңа сатының барлығын білсеңіз, қай жерде баланы сындырып алу мүмкінсіз, қай жерде керісінше қатты қысып ұрсу мүмкінсіз, сол жағын білетін боласыз. Осы баланың психологиясындағы даму сатыларын білсеңіз. Ал жаңағы өтпелі кезең, негізі өтпелі кезең деген ол нағыз баланың өткендегі травмаларын бетіп ашып қарайтын кезең. Мысалы, компьютерді алсаңыз, папкалары бар ғой, дәл сол сияқты. Мысалы, сіз қатты айтып қалсаңыз, бұрынғы травмалар есіне түседі. Мысалы, маған осы бір 8 жасында папа осы темада қатты ұрсып еді ғой деген сияқты. Бір қатты қарсылық көрсетіп еді ғой деп. Соған қарай ол сізге керісінше бір қысым көрсетіп, бір жай тақырыптарда сондай бір кері не беру мүмкін да, қысыммен жауап беру мүмкін. Ол кезде сіз түсінбеу мүмкінсіз. Сондықтан өтпелі кезеңде баланы бұрынғы кішкентай кезіндегі дамыған қасиеттеріне қарай қолдау керексіз. Өйткені сындырып жүретін де кездері болады ата-аналардың, керісінше жасап. Мен жаңа айтты ғой, мен бір балам ондай емес, мына бала керісінше жүреді, бізді дымда тыңдамайды деген сияқты да. Оның қабілеті ол бөлек, мүлдем бөлек болуы мүмкін ғой. Сондықтан сіз әр баланың жеке қабілетіне мән беріп, өтпелі кезеңнен алып шығуға болады. Жалпы мысалға бала деген санасы басында туған кезде таза парақша сияқты болады дейді ғой, бірақ менің ойымша қазіргі кезде ешқандай адам балалық шағында травмасыз өспейтін секілді да. Әр баланың бір өзіндік кішкентай кезінен алып келе жатқан травмасы болатын сияқты. Саналы түрде ма, немесе бейсаналы түрде ма, жаңа подкаст басында сіз айттыңыз ғой, ата-ана дейтін өзінің жаңа травмасын по наследству беріп отырады деп, сол сияқты да. Мынандай бір сұрақ қойғым келіп отыр. Ең қорқынышты және ең қатты травмалар қандай болады балада? Ол көбінесе бір 2-3-ін айтып берсеңіз. Жақын адамдарынан болуы мүмкін. Кішкентай күнде мысалы ата-анасынан, мысалы қарапайым, мысалы қазір енді әлеуметтік желіде белсенді болып жүрген педофилдар туралы айтсақ та, соған құрбан болған адамдар, олар көбінесе жаңа біз көріп жатамыз ғой, 3 жасында 6 жасында осындай жасаған екен деп. Ол балдар травма болуы мүмкін да, жаңағыдай балалық шағында сондай өзінің жақын адамдарынан сондай көрсе, ол өзге адамнан көрген кезде жаңа айтпай жүре беруі мүмкін. Сіз ойлап көріңізші, егер ол ондай травма болмаса, ол бала ашық айтады. Сіз кәдімгі өмірде болған жағдайларды қарасаңыз, 13 жыл бойы осындай зорлап келген, я болмаса 5 жыл бойы зорлап келген деген сияқты еститін шығарсыз. Демек, бұл балада кішкентай күнде болған травма болған, ол соны жаңағыдай қорқып, сол әрекеттерге үндемей жүре берген да, жаңағыдай. Яғни ол кішкентай күнде сондай бір қатты көргендіктен, сондай әрекеттер көргендіктен, ол қорқып қалады да, ол травмасын жиналмайды, ол айта алмайды. Мысалы, сіздің бір балаңызда ондай Құдайға шүкір болмаған болса, егер де Құдай сақтасын, бірақ та сондай бір әрекеттерге тап болса, ол кәдімгі жариялауы мүмкін да сізге. Жыныстық тәрбие деген бар, бөлек тақырып, енді ол жаңағы бір баланың денесіне басқа өзге адамның, өзінен басқа өзге адамның тиісуге болмайды деген нәрсені үйренген бала, ол кәдім не істейді, айналасында адамдарды көмекке шақырады, я болмаса дабыл қағады, яғни ол кері байланыс бере алады. Осы неде ода травма болмаса. Ал балалық шағында осындай травмалар болса, ол сондай адамдардың оп-оңай құрбаны болып кетеді. Осындай травманы айтуға болады. Одан кейін негізі травманың барлығы көбінесе жақын адамдардан болады. Сіз жақын деп қабылдайсыз ғой енді, ол сізге жаңағыдай қысым көрсетсе, әкесінен болуы мүмкін да, я болмаса ата-анасының жаңағы бір болады отбасылар, әкесі анасын үнемі сабайды. Ол бала сол жерде куәгер болады. Сосын ол өзін ер бала болса, егер ол өзінің отбасын құрған кезде соны қайталайтындар бар. Және ол біздің неде бар, клиенттерім арасында болды. Әйелі келді, бір әйел адам
күйеуі жаңағыдай үнемі не істейді дейді да, қол көтереді. Былай уақытта достарының арасында бір жиналған кезде бәрі күшті болып тұрады, кәдімгідей бір андай забота көрсетеді дейді да, андай барлық отырғышына отырғызып, үйге келді, бір нәрсеге ашуланып тұра ма, мен ешқандай кінәлі емеспін дейді, бірақ жаңағыдай сабайды да, ол өйткені қол көтереді. Өйткені кішкентай кезіндегі сол травмаларды жиналмаса солай болады, яғни әрекеттерді қайталауы мүмкін. Осындай көбінесе жақында санасыз түрде да? Санасыз түрде қайталауы мүмкін. Сондықтан да негізі балалық травмаларды жеңуге болады. Ол үшін арнайы осындай мамандарға, психологтар деген сияқты бар, отбасылық психологтар бар. Барлық қалада меніңше бар сияқты. Барып, кәдімгі проблемасын диагностика қояды. Ол жаңағыдай, ол әке анасынан болуы мүмкін, ол өзінен болуы мүмкін да, ол күйеуін айтып келеді, бірақ бүкіл проблема өзінде болуы мүмкін. Сондықтан да қысылмай, осы проблема болса, отбасын жалпы сақтап қалу үшін, өзін даму үшін, осындай балалық травмадан шығу үшін маманға жолығу керек. Одан қорқудың қажеті жоқ. Жақсы, көп рахмет ойыңызға. Айымбибі ханымға мынадай сұрағым бар. Бала дейтін біздер жаңа нәресте кезінен бастап бала қалай сөйлеу керек, тілін қалай шығу керек деген тақырыпта сөз қозғап едік. Енді құттай мысалға сіздің практикаңызда мынандай случайлар болды ма? Яғни белгілі бір жаңа айтып кеткен тақырып бойынша отбасыда бір қысым көрген немесе далада бір қысым көрген, жаңа мүмкін құдай сақтасын педофилдік бір қысымға ұшыраған балалардың тілі жабылып сөйлемей қалып, сондай балаларды сөйлеттік деген сияқты. Немесе өзіңізде болмаса бір практиканы білесіз ба жалпы? Жалпы өзімнің салам бойынша айта кететін болсам, жалпы бізде мынандай диагноз бар, заикание, тұтығу, логоневроз деп аталады. Логоневроз ол екі мақсатта, екі жаңағы жолмен пайда болады. Біреуі жаңағыдай травма алғаннан, сіздің айтып өткеніңіздей, екіншісі тұқым қуалаушылық. Яғни бала жаңағыдай бала кезінде немесе жасөспірім шақта травма алса, балада логоневроз диагноз пайда болады. Көбіне ата-аналар алып келіп жатады маған, балам қорықты, шошып кетті, садикте жаңағы апайларынан көріп жатады ғой, енді апайлары қараңғы бөлме қамап қойыпты, содан пайда болған сияқты деп көріп жатады. Енді оны білмейміз ғой біз. Осыдан кейін балам түнде жатарда мен қатты құшақтап жатады, бірдеме айтайын десе тұтығады, созылып айтады деп. Бұл логоневроз осы жалпы қатты травма алғаннан пайда болады. Ол қорыққаннан пайда болмайды. Қорыққаннан ешқандай да пайда болмайды. Неге? Себебі мысалы біз иттің жаңағыдай бірден жаңағыдай шап беріп біз қашамыз ғой. Енді миымызға сигнал келеді, бірден қашамыз. Ол жерде мысалы 4-5 бала болады. 4-5 баланың барлығы ол кезде неге тұтықпайды? Неге тек мысалы бір бала тұтығып қалады, иә? Бұл қорыққаннан болмайды деп ата-аналарға айтқым келеді. Бұл бала белгілі жағдайда бір басынан травма алғанда, немесе ата-ананың қамқорлығын аз сезінгенде, қалай аз сезінеді? Бірінші бала өзіне көп жаңағыдай внимание дейді ғой, алады да, екінші бала дүниеге келгенде оған уже внимание жетіспей қалады. Сол кезде тұтығу пайда болуы мүмкін. Жалпы бұл мәселені айтып жатқан жаңағы логопедия саласында травма алған кезде ғана тұтығу пайда болады. Бұл тұтығумен біз бірнеше жылдар бойы жұмыс істеп келеміз. Бұл диагнозды жоюға болады, бірақ бұл диагнозбен қорытындыға жету үшін бірнеше жылдар, бірнеше уақыт бойы жұмыстану керек. Ол бірден кетіп қалмайтын диагноз емес. Көп уақытты, көп жұмысты талап етеді. Осы тұста Мерхат мырза, мен қосып жіберсем, жаңа айтып жатыр, жүре келе травма деп. Көбінесе осы тұтықпа деп айтамыз. Менде болды, бір ата-ана келді, баласын садикке барғаннан, оның тәрбиешілері не істеген деген сияқты сондай бір мәселемен келді. Сосын мен сұрадым, баланы неше жастан бердіңіз балабақшаға? 1 жасынан. Неге? Енді үйде бәріміз жұмыста болдық, басқа тастайтын жер жоқ деген сияқты. Жалпы логикаға салсақ та, ана декретке шыққан кезде баланың күтімімен заң бойынша 3 жасқа дейін отыру керек. Яғни ол не деген? Бала 3 жасқа дейін
ол тек анасының қасында ғана қауіпсіз сезінуі мүмкін өзін. Анасының қасынан ғана, тіпті мысалы былай үйде де баламыз қасымызда жүреді де ата әжесі шақырған кезде бармайтын бір болады осындай жағдай. Яғни ол қауіпсіз деп тек анасын көру мүмкін. Ал біз жастағы 1 жас көріп жатырмыз қазір, частный жеке балабақшаларға 1 жастан бастап қабылдайтындар бар. 1 жас жарымнан бастап апарып тастайды да. Ол кезде бала деген ол тек анасын ғана қауіпсіз деп сезім жүргенде, ойлап көріңіз, мүлдем танымайтын адамдар, мүлдем танымайтын балалар ол жерде кәдімгідей баланың дамуына кедергі келтіреді. Тіпті осы мектепке дейінгі саладағы ұстаздарды да байқаймын, таныстарым бар дейді де тастап кетеді да 1 жас жарымға жетпеген балдарын. Мен оған өте қарсымын. Өйткені ол баланың психологиясын білесіз, қалай әсер етеді. Ол деген өзін тек анасының қасында, тіпті үйдегі кісілердің өзіне бармай жүрген баланы танымайтын ортаға салып кеттіңіз. Танымайтын, және ол деген ол жылаған кезде ол барлық бала бірдей болғасын, барлығымен бірдей жүргізеді, тұр, отыр деген сияқты. Енді жеке өзіне енді бірнеше уақыт бойы не істемейді, ол көңіл бөлмейді, ол тәрбиешінің де өзінің қызметі бар деген сияқты. Яғни ол андай шарасыз күйде қалады да бала. Осы тұста саналы ата-ана ол баласын негізі олай тастамау керек. Ол деген сіздің өзіңіздің қызметіңіз бар шығар, үйде ешкім жоқ шығар, бірақ ертең бала өскеннен кейін ар жағында уже қиын болады ғой сізге. Баланың дамуында жаңағы айтып жатыр, логопедтерге барады, тұтықпа болады. Ол тұтықпадан айырама ұзақ процесс да. Ол тұтықпа ол сөйлеуі кішкене қалпына келуі мүмкін, бірақ та ар жағында тіпті ол сөйлеуде емес, ойын білдіре алмауда кедергі болады да. Яғни баланың психологиясына ол өте әсер етеді. Сондықтан да қазір қоғамда ол осы проблема актуальны. Жеке қандай балабақша бар, 1 жастан бері жүретін, сал жүрек деген сияқты да. Сосын жүреді ата-ана, жақсы, біздің бала айту 1 жасынан беріп жатық қой, зато мен де жұмыста тынышпын, ол да жұмыста тек. Сіз байқамайсыз ба, мысалы, кешкі сағат 6-да балаңызды алуға барған кезде, ол не үшін кәдімгі бақырып жылайды? Өйткені ол сол жерде қысым көрді, кешке дейін. Көрген кезде ол бүкіл эмоциясын шығарып жіберді да. Оның бәрі ата-анаға, негізі саналы ата-ана болса, ол әсер ету керек. Қазір қоғамда үлкен проблема. Ол көбісі мән бермейді, даже педагогтардың өзі. Мысалы, мен баламды 2 жас жарымда да бергім келмейді. Толықтай неге 3 жаста берген жақсы деп айтамыз? Өйткені 3 жаста бала уже онды солын таниды, ол саналы түрде, яғни тілді шыға бастайды, түсіндіре алады, сіздің берген нәрселеріңізді, көрсеткен нәрселеріңізді түсінеді. Мысалы, 3 жаста баратын болса, мысалы балабақшаға барамыз, ол жерде жақсы апайлар болады, балалар болады, бала түсінеді уже. Қазір барам. Жарнамалай бастаймыз. Осындай уақытта болады, осындай уақытқа дейін болам. Ар жағында мен мамам келеді. Яғни ол ешқандай қорқынышсыз барады да, саналы түрде. Сол үшін сондай жастан барған жақсы деп айтамыз. Көбінесе осы жаңа айтып жатыр, травмаға толықтай келсем, ол осындай әрекеттерден болады. Ата-ана оны байқамайды, сосын жүреді мамандарға алып барып. Бала психологиясына қосып өтейін. Жаңағыдай бала таңнан кешке дейін балабақшада болады, одан кейін аналарын немесе әкелерін көріп, неше түрлі қылықтарын көрсетеді, жылайды, еркелейді, тәрбиешілер көрсете алмаған қылықтарын үйге келіп көрсетеді. Бұл тек қана жаңағыдай сәбилік кезеңінде ғана болып қоймайды. Ертерек берсек баланы балабақшаға, ол жасөспірім шаққа келгенде де оның мінез құлқында да сол шығара алмаған тәрбиешілерінің берген жаңағыдай отыр, тұр, жүр деген сияқты нәрселері жоғарғы кезеңге барғанда да баланың мінез құлқына әсер етеді. Ол екінші рөлде болуы мүмкін да, балалармен қарым-қатынасы. Өзінің ойын жеткізе алмауы мүмкін. Сол бір нәрсеге тәуелді болып қалуы мүмкін, біреудің айтқанымен пікірімен келісе салып, соған қарай жүріп кетуі мүмкін деген сияқты психологиялық жағынан сондай мәселе туындайды. Осы Ресейдің бір психологы бар, Анна Быкова деген, соның «Самостоятельный ребенок» деген кітабында осы жөнінде өте жақсы айтып жазады. Кәдімгі мысал келтіріп, ол психологқа бір ата-ана мынандай шағыммен барады. Балабақшада баласы көбінесе екінші рөлде болады, ойын ойнағанда да. Мысалы, болады ғой, сен ат боласың, мен сен үстіне мінемін, болмаса сен ит боласың, біз сондай бір жағымсыз рөлдерде болады дейді. Ол балабақшадан кейін жаңағы мектепте бастауыш сыныпқа барғанда да
бәрінде солай. Мысалы сөмкелерін тасиды, мен содан балабақшадан бастап осы проблемадан айыға алмай келе жатырмыз деп сондай бір шағымен барады. Сол кезде ата-ана сұрақ қояды да, баламен қарым-қатынасыңыз қалай деп. Бәрі жақсы, осылай. Сол кезде бір бала жаңа мамасының ұялы телефон алып жатады, рұқсатсыз. Енді психологпен мамасы сөйлесіп жатырғасын, оған қызық емес болғасын. Сондай бір әрекеттер жасаған кезде ұрсып жібереді, қызына болды қой деген сияқты. Яғни осы жерден байқап қояды, ол үйінде ол екінші рөлде болған болған. Яғни ойын білдіре алмаған. Қой болды, таста, сондай бір неде тәрбие алғасын, ол қоғамда да дәл сол әрекеттер жасайды. Мысалы біз болды, жыламаш болды дейді де, садикке апарып тастайды. Ол жерде де сондай қысым, ата-ана да сондай болғасын, ол ата-ана оған жақсы, бұл қалыпты деп қарағасын, оны қарайды, тәрбиешілерде, ол мектептегі басқа да мамандарды солай қарау мүмкін. Ол бала сол екінші рөлге кіріп кетеді да, жаңағыдай. Ойын білдіре алмайды, әркімнің қасында жүреді. Сосын жасөспірімге барған кезде біреудің оп-оңай құрбаны болуы мүмкін. Өсе келе ересек болғанда да сол рөлін қала береді да. Негізі баланың сенімді болып өсу үшін қандай әрекеттер жасау керек ата-ана тарапынан? Негізі ол көп шығар, бірақ бір ата-ананың типтері болады ғой, 4 типі болады да. Ол авторитарлы деген үнемі баласын жаңағыдай баласы оның айтқанын тыңдатқанды жақсы көреді. Яғни баласы үнемі барып кел, шауып кел, жаңа қой деген кезде қоя қалатын, тыңдамаса қол көтеретін, сондай удобный бала да. Авторитарлы сондай ұстанатын. Қазір ондай ата-аналар бар. Одан кейін немқұрайлы деп айтамыз, тыңдатушы дейміз, одан кейін авторитарлы типті айтамыз. Нағыз ата-ана ұстанатын тип осы авторитарлы. Авторитарлы деген, авторитетті деген, ол баламен санасу, баланың тыңдау, баламен сөйлесу, баланың айтқан нәрселерін кәдімгі саналы түрде қабылдап, оған кері байланыс беріп, онымен кәдімгі диалог жасау. Осы авторитетті қарым типте болса, барлық баланың дамуы да, ата-ана мен баланың қарым-қатынасы да жақсы болады. Және одан жаңағы удобный дейміз ғой, қолайлы бала шықпайды. Ол жерде өзінің пікірін айта алатын, барлық ортада, мысалы, бәлкім болады бір педагогтар жағынан қысым көрсету мүмкін деген. Сол кезде қысылып отырып қалмайтын, өзінің жеке пікірін білдіре алатын тұлға шығады. Сондықтан да ата-ана типтерінде авторитетті типті ата-ана ұстанған дұрыс. Яғни баламен санасу, баланың пікірін кәдімгі үлкен адам сияқты етіп тыңдау, оның қалауларын орындау, бірақ белгілі бір деңгейде ғой енді, жаңағы жас шамасына қарай. Осындай типті ата-ана болса, онда қарым-қатынас ол жақсы болады. Бір баланы сезе білу да? Эмоционалды, эмпатты түрде сезе білу, яғни. Эмпатия болу керек. Яғни оның эмпатия деген оның халінде болу керек қой. Мысалы, біреу жылап тұрады да айта алмайды, ол кезде не болды енді айтшы, бір нәрсе емес, ол қиналып тұр, жақсы, кішкене сабырлы болып, балам не болды деп. Сондай бір моменттерде өзінің не көрсету керек та әрекеттерін. Ашуланатын жерде ашуланып, ашуланбайтын жерде сабыр сақтап деген сияқты байланыста болу керек. Керемет ой. Айтады ғой, жалпы баланың тәрбиесі ананың құрсағынан басталады деп. Мысалға, сіздің салаңыз бойынша қазір деген баланың тілі дұрыс шығу үшін, бала керемет сөйлеп, жаңағыдай физикалық түрде жақсы даму үшін, мысалға, ата-ана дейтін құрсақ кезінде дейді ғой, содан бір әрекеттер жасау керек па, жасай ала ма? Егер солай болса, не істеу керек деген сияқты? Әрине, жалпы маған ата-ана баласын алып келгенде ең бірінші мен анадан сұраймын, сіздің жүктілігіңіз қалай өтті? Ең алғашқы сұрағым осы. Ең бірінші ана жүкті болғанын білген кезден бастап-ақ анада барлығы жақсы болу керек, қалыпты болу керек. Себебі құрсақтағы бала ананы өте жақсы сезеді, ал ана керісінше баланы өте жақсы сезеді. Екеуінің қарым-қатынасы өте қатты жүретін процесс. Сол себептен ана жүктілігін білген кезден бастап-ақ өз-өзінің психологиялық нерв жүйелеріне абай болу керек. Не болса соған ашулана бермеу керек.
Сонымен қатар мына жейтін тамағының өзі дұрыс сапалы тамақ болу керек. Оның өзі баланың мына даму процесіне, жүйке жүйесіне, дамып жатқан жүйке жүйесіне әсер етеді. Өте қатты тығыз әсер етеді. Ең бастысы жаңағы психологиялық жағынан ана барлық жағынан дүние жүкті болған кезден бастап-ақ туғанға дейін өте жақсы процесте жүру керек деп айта аламын. Одан кейін де босана салысымен әйел адам тағы да мына баламен өте тығыз қарым-қатынаста болады. Себебі бала ананы өте қатты сезеді. Оның жүкті болған баланы босанғаннан кейін әйел адам өзіне демалыс болу керек. Ол уақытында тынығу керек, уақытында демалу керек, уақытында емізу керек. Емізу процесі баланың сөйлеуіне өте қатты әсер етеді. Егер де ана демалмаса, ұйықтамаса, тынықпаса, уақытында тамағын ішпесе, бала да өте мазасыз болады. Оның дамуына тығыз әсер етеді дедім ғой. Ал ему процесіне келетін болсақ, мына ему процесі өзі баланың еріндік мускулатураның дамуына тікелей әсер етеді. Узечка деп айтамыз ғой. Узечкасы қысқа, узечкасы норма деп. Узечка қысқа болса да, баланың емуі дұрыс болмай, ана қиналады. Ана қиналған соң дұрыс балаға тамақ болмайды. Оның барлығына ми жауапты болған соң оның сөйлеу процесі де бір кезең-кезеңмен дамуы жай немесе жақсы болса қарқынды жүріп отырады өзінің деңгейімен. Осы тұста қосып кетсем, жалпы жүктілік туралы айтты ғой. Жүктілік ол психологияда ең маңызды кезең болып келеді. Ол ерлі-зайыптылардың арасында да және баланың дамуына да. Өйткені жүкті болған кезде біз үнемі айтамыз, жоспарлы жүкті болған жақсы да. Өйткені жоспарсыз жүкті болып ананың алаңдаушылығы балаға әсер етеді. Өйткені ана уже құрсақ көтергеннен кейін 1-2 аптада балада нейрон қалыптасады. Яғни ол сезеді анасын. Егер ол керек емес бала, ол уже не істейміз деген бір сондай нелер болса, ол уже балаға әсер етеді. Оның дамуында уже дүниеге келгеннен кейін міндетті түрде балада бір проблема болады. Ол енді бірден көрінбеуі мүмкін, бірақ одан кейін дамуында әсер етеді. Және де психологияда жүктілік кезі өте сондай бір бөлек бір не ретінде де қарастыруға болады. Өйткені ананың және әкенің, яғни ерлі-зайыптылардың бір-біріне қарым-қатынасы жүкті кезінде әйел адам, ол кәдімгідей бір рөл ойнайды. Тіпті осы жүктілік кезінде де ажырасып кеткендер бар да, сондай отбасылар. Және ол баланың әрі қарай кәдімгі дұрыс психологиялық тұрғысынан да, жалпы физиологиялық тұрғысынан да кәдімгідей әсер етеді. Сондықтан да осы кезеңнен, осы этаптан кәдімгідей жоспарлы түрде барлығы жүзеге асқан жақсы. Яғни жоспарлы түрде екі ата-ана да тәрбиеге құрсаннан бастап қатысу керек деген сияқты да. Яғни ер адам деген әйел адамға дейін қарым-қатынасын дұрыстау керек. Ондай бар ғой, бала тәрбиесінде ер адам 9 айға кешігеді. Неге? Өйткені 9 ай бойы анасы байланыста болады, баласымен сөйлеседі, өзін күтеді деген сияқты. 9 айдан кейін барып, уже бала дүниеге келгеннен кейін ер адам уже баланың тәрбиесімен бірге екеуі айналыса бастайды. Сол үшін айтады, ер адам баланың тәрбиесінде 9 айға кеш. Өйткені ол ең бірінші құрсақта болғанда ол анамен байланыста болады. Сондықтан бұдан да байқауға болады, ол кәдімгідей үлкен процесс екен. Бала бәрін естиді, барлық нені әсер етеді. Тіпті өзімізде жүкті болдық қой, бір сондай бір қатты ашуланып, бір қатты дауыстардан бір қатты қорқып кетсем, бір қозғалып кетеді да бала. Яғни ол кәдімгідей бұл жерде байланыс бар. Өте тығыз байланыс бар. Яғни 9 ай емес, мүмкін одан да көп кешігетін сияқты ғой. 1 жылдың үстіне 2 жылдың үстіне шығып кететін кездер де болады, Негізі подкасттың соңына қарай айтқым келетіні бір өте керемет әңгіме болды. Сапалы баланы тәрбиесі жөнінде өзімде қызығушылық танытып отырмын ерекше. Өйткені жаңа айтып өткендей ата-анамыз бәрімізде бала тәрбиесі жөніндегі осындай керемет мамандар келіп отқаннан кейін подкастты пайдаланып осылай сұрап аламыз деген сияқты. Сондықтан сізге көп рахмет. Және де подкасттың соңына қарай тағы да бір сөз бергім келіп отыр. Ата-аналарға бір не дейді ғой, обращение дейді ғой.
өзіңіз қандай бір қысқаша түрде ойыңызбен бөлісер едіңіз ата-анаға, не айтар едіңіз деген секілді? Жалпы ата-анаға баланы дүниеге алып келгенде ең бірінші міндетті түрде жоспарлы түрде болу керек, баланы қалап күтіп деген сияқты. Одан кейін бала дүниеге келгеннен кейін барлық енді назар демесем де балаға бір жеке көңіл бөлу болу керек. Ол аманат ретінде алғасын, балаға кәдімгі әрбір кезеңінде мейірім, махаббат керек. Балаға ата-анадан ол ең бірінші мейірім, махаббат. Осы болса, ол әр жағында сол арқылы дами береді. Саналы ата-ана болу керек. Саналы ата-ана дегенсің, ол түсінікті шығар. Баласын қарым-қатынасында, ол міндетті түрде бір әрекеттерде көрініп қалады негізі. Санасыз түрде, яғни бейсаналы түрде әрекет ететініміз. Сондықтан да барша ата-анаға айтамын, саналы түрде әрекет жасаңыздар. Баланы саналы, жоспарлы түрде жоспарлап, кәдімгі өзі қалауымен, одан кейін баланы өзіңіздің қалауыңызбен кәдімгідей барлық махаббат мейірімді беріп өсіріңіздер. Және де бала ұмытпау керек, сіздің ол жеке жобаңыз емес. Яғни мен кішкентай күнімде мысалы фортепианода ойнауды армандап едім, мүмкіндік болмады, балам фортепианоға беріп қояды, сондай ата-ана бар. Олай емес, ол сіздің жеке жобаңыз емес. Оның өзінің бөлек, ол жеке дара тұлға, өзінің бөлек дамуы бар, өзінің бөлек сізден басқа сізге ұқсамайтын қабілеттері болу керек. Осының барлығын уақытында байқап, дамытып, ата-ана баламен тығыз байланыста болыңыздар деп айтқым келеді. Және де баланың уақытында қалауын жасап, онымен бірге дос болсаңыздар, ол ересек кезде сізге дәл сондай кері байланыс білдіретін болады. Ең біріншіден ата-аналарға айтарым, балаларыңызға өте көп уақыт бөліңіздер. Себебі балаға ең біріншіден логопед емес, дефектолог емес, тәрбиеші емес, оған тек қана өзінің ата-анасы керек. Ол тек қана өзінің анасымен, әкесімен тығыз байланыста болғанын қалайды. Оның анасы да логопед бола алады, дефектолог бола алады, тәрбиеші де бола алады. Тек қана ол сіздің жүрегіңіздегі жылуды сезініп, көзіңіздегі мейірімділікті көре отырып, бала өзі-ақ ана баласын сөйлете алады. Егер де 2-3 жастан қалдырмай балаңызды сөйлеген қаласаңыз, дер кезінде байқасаңыз сөйлемейтін, бірден жақсы мамандарға жүгінуін сұраймын. Уақыт өткізіп алмай, себебі уақыт өткізіп алсаңыз, қазір неше түрлі диагноздар болып жатыр сферамызда. Сол себептен ондай диагнозға ұшырамас бұрын жіті қадағалап баланы алдын алып мамандарға көрсетіңіз деп айтқым келеді. Керемет олар. Көп рахмет, құрметті ханымдар. Мен өз тарапымнан қосып жібергім келеді. Ата-аналық деген, яғни балалы болу деген ең бастысы ол сіздің үлкен жауапкершілігіңіз болып есептеледі. Яғни бала туылғаннан кейін ол жеке тұлға болып қалыптасады деп жаңағыдай жеке тұлға деп психолог мамандар айтып кеткен болатын. Яғни біздерде қалай мысалы ер адамдар өзімізде кезінде болмаған ойыншықтарды алып алғымыз келеді балаға деген, солай бір өзіміздің айтады ғой, енді керемет сөз бар ғой, гештальттарымызды жапқымыз келеді деген сияқты. Бала тәрбиесіне келгенде үнемі бірінші өзіңізден бастап көріңіз. Өйткені сіз балаға бір нәрсе жасама деп немесе бұйыра сөйлеп өзіңіз сол әрекетті қайталасаңыз, одан ешқандай эффект пайда болмайды. Сондықтан әрдайым үлкен жауапкершілікпен әр қадамын қадағалап және өз тәрбиеңізге сенімді болыңыз дегім келеді. Осылай мен подкастымды тамамдағым келеді. Көп рахмет, құрметті ханымдар, келіп өзіңіздің осы подкастта ойларыңызбен мамани көзқарастарыңызбен бөліскендеріңізге. Осылай біз подкастымызды тамамдаймыз. Келесі кездескенше.